Маған IELTS-тан 8,5 ұпайын алуға көмектескен үздік 5 YouTube канал. Мен IELTS тапсырып, екі рет 8,5 ұпайын алғам. Дайындық кезінде мына 5 канал маған шынымен көмектесті, оларға қысқаша шолу жасайын. Бесінші орында IELTS Up Online Lessons. Бұл каналда маған ұнайтыны: бәрі өте қарапайым, артық қиындатпайды. Әсіресе writing туториалдары керемет, step by step түсіндіреді. Төртінші орында IELTS Liz. Бұл кісіні IELTS-тың апасы деуге болады, себебі түсіндіруі нақты, сенімді. Лездің айтқанына әрдайым сүйенуге болады. Үшінші орында E2 IELTS. Заманауи интерактивті формат, сабақтар қысқа, қызық, пайдалы кеңестері өте көп, әсіресе listening пен reading ті жақсартуға өте күшті. Екінші орында Fast Track IELTS. Бір ерекшелігі: бұл каналды Лондонда тұратын өзіміздің қазақ қыз жүргізеді, Асия. Оның кеңестері өте пайдалы. Listen, read, listen техникасын одан үйрендім. Нақты, тиянақты түсіндіреді. Бірінші орында көп адам білмейтін канал, Анфиса Васильева. Оның каналында IELTS Speaking Simulator бар. Speaking қа дайындалғанда таптырмас ресурс. Шынайы экзаменатормен емтихан тапсырғандай боласыз. Мен айтқандардан бөлек тағы қандай күшті YouTube каналдар білесіздер, комментке жазыңыз. Осыға дейін болмаған жаңа жылға орай 7 күндік науқан. Менің төрт үздік курсым 383 мың теңгенің орнына 49 990 теңге. Бұл пакеттің ішіне кіретіні: IELTS 9.0 курсы, English Progress Course, American Accent Challenge және Shadowing Marathon. Алғашқы болып тіркелген 30 адамға бонус: Discipline, Energy and Time Management лекция. Егер сіз ағылшынды бастап тастамау үшін не керек екенін білгіңіз келсе, бұл бонус сізге керек. Тіркелу үшін менің жекеме «төрт курс» деп жазыңыз.